Tehaccüd namazı tilek namaz mı deyin? Tehaccüd namazı kurmetli tınarmanlar, bu tünde okulatın namaz. Tünde okulatın namaz. Ol misal için, tanla kutan namazından kiyin, bir ihtaptır bu okulatın namaz, tehaccüd namaz deyip atıladı. Bu tehaccüd namazda kurmetli ağayınlar, bu Allah Subhanahu wa ta'ala'nın en jaksı görüntü vaxtı da. En jaksı görüntü. Ütken adam balası tünde uyusun kıyıp, uyusun tastap, uyusunu bär jaksı görüntü. Uyğunu bär jaqsı görür, biraq sol uyğunun özünü tastap Rabbisinin altında dərəd alıp, tazalanıp, namaz oxub, qulçuluq qılıb, duğa jasap, günələr üçün çarlıq qalıb deyir da. Kim aytdı? Hasan Basri aytdı, Allah razı olsun. Eğer de adam balası künümen künəsi kitin bolsa, tündə təhaccüd namazı oxuya almaydı deyir. Ütkəni təhaccüd namaz bu ötə ülken ulu orun deyir. Ол ұлы орынға тек қана таза адамдар ғана не қылады дейді, тұра алады дейді. Алла тағаланың құзырында. Қараңызшы. Сол үшін тахаджуд намазы түнде оқылатын намаз. Тахаджуд намазы жасалған дұға тілектер, жасалған истиғфарлар иншалла Құдай қаласа қабыл болады деп сенеміз иншалла. Сол үшін тахаджуд намазға мүмкіндік болатын болса, күнделікті оқиық. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям тахаджуд намаз тастаған емес. Тастаған емес. Сол үшін тахаджуд намазы бұл әрине бұл парыз емес. Бұл нәпіл намаз, алайда оның орны дінімізде өте ерекше. Алла тағала баршамызға осы нәпіл тахаджуд намаздарды толықтай оқуды біздерге нәсіп етсін иншалла. Базардан сатып алынған ет халал екенін білмей жеудің үкімі қандай дейді. Әрине, құрметті тыңдармандар, қазір көпшілік адам қой сая алмайды. Оның мысалы үшін үйінде қой жоқ, немесе қара малы жоқ, жылқысы жоқ, барынша неғылады, базардан барып етті сатып алып жейді. Енді сұрақ келеді, сол сойылып жатқан еттер халал ма халал емес пе деген сұрақтар келеді. Құрметті ағайын, мен осы мәселені көптеп сұрадым, естідім. Қазақ халқы мал сойған кезде ол міндетті түрде бисмиллахиррахманиррахим немесе бисмилла аллаху акбар деп қойды, немесе малды бауыздайды дейді. Былай айтқан уақытта бисмилласыз бауыздамайды. Оның жағдайына қарамаң, қандай жағдай болсын солай дейді. Мысалы, көптеген қасаптармен араласып, немесе сұраған уақытта осындай жауап береді. Бисмилласыз соймайды дейді. Сол үшін сіз барып мал ет алған уақытта орынға барып, бауырым, мынау етті қайтан аласыз. Қарапайым біліңіз келсе, немесе намаз оқитындар болады. Немесе жаңадай сұрайсыз, ет қайдан келеді? Мысалы, қазақтар сатып алады кейде. Сұрап қалай, халал деп айтты ма, бисмилламен сойылды ма, бисмилла Аллаһу акбар алып жей бересіз. Өйткені сіздің тұрып жатқан, мысалы, қазақ халқы біз баршамызға берген, бұл мұсылман халық. Бұл мұсылман халық. Мынау дінімізде Әлі кітаптарында сойған малдарын жеуге болады дейді ғой. Ал қазақ халқы мұсылман ғой. Сол үшін иншалла ешқандай күмәнға бармай, күмән деген нәрсе бұл қиын нәрсе. Мынау халал ма, анау андай ма, мынау мынандай ма түбін тексере берсеңіз, бірінші өзіңіз қиналасыз, екінші біреулерге оның әсері тиюі мүмкін. Алхамдулилла, мына бізде Қазақстан мұсылмандар діни басқармасында мынау халал стандарт деген бар. Көптеген еттер, көптеген мына ет өнімдері осы халал стандарттың сертификатына қамадыбы деген жазып, халал қамадыбы деген осындай да белгілері болады. Немесе жаңа бағана айтқандай, сатушы етті Алла адал бисмилламен сойылған деп куәлік беретін болса, иншалла алып жей бересіз. Ал енді егер сіз білсеңіз, сол еттің дұрыс емес екендігін, онда әрине алмайсыз. Білмесеңіз сұраған уақытта сізге адал деп айтты ма? Алхамдулилла, мұсылман адам айтты, алып жей бересіз иншалла. Алла разы болсын. Садақа қауіп-қатерден қорған бәледен пана. Құрметті мұсылман бауырлар, енді сіздер Каспий кезет қосымшасы арқылы Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қорына садақа, зекет садақасы және садақаның өзге де түрлерін онлайн бере аласыздар. Аталған қосымшаны жүктеп, тіркелген соң төлемдер оның ішінде барлық төлемдер бағанына өтесіз. Одан соң қайырымдылық тетігін басып, Жәннәтул Фирдауси қайырымдылық қоры бағанын таңдайсыз. Әрі қарай төлем мақсатын жазып, өзіңіз қалаған соманы енгізесіз. Алла беріп жатқан жария, жасырын садақаларыңызды қабыл етіп, отбасыларыңызға береке берсін.